Nömer 1061 septe tömende kesteni toltırındar dedi. Endi san aralıklar berilgen mınanday biz birigüün jäne kıyılsuun köçürtüümiz kerek. Mısal men 1 deyim de mına jerge san aralığının kalay ekenin sızamın ya. 2 men 5'tiñ aralığı. Demek kanday sandar bar bizde? Minus 3 bar bul jerde. Mına jerde 2 bar, 4 bar jäne 5 bar, ya. Endi 2 men 5'tiñ aralığı bolsa onda bizde mınau boladı. Al minus 3 pen 4'tiñ aralığı bolsa onda bizde mınau boladı. Birigü degenimiz san aralığının ekeuünün biriüne tiisti bolsa boldı. Minus 3 pen 5'tiñ aralığı ol bizde birigü boladı. Minus 3'ten 5'ke deyin. Kıyılsu degen ekeuüne de ortak, ya. Demek 2 men 4'tiñ aralığı ol kıyılsu boladı. Енді екіншісінде дәл осылай сызып әрқайсысын түсіндіріп отырамын. Екіншісінде бізде қандай сандар бар? Мына жерде x саны осы, минус 2 бар. Минус 2 боялған. Одан кейін 3, 3 бізде жай болады. 5 және 6. Ya, енді 3 пен 6-ның арасы, 3 пен 6-ның арасы және минус 2 мен 5-тің арасы. Бірігу дәл жаңағындай минус 2-ден 6-ға дейін болады. Минус 2-де 6-да бізде қосалған кезде. Ал 3 пен 5-тің арасы бізде қиылсу болады. Екеуіне ортақ 5 қана 5-ті қосалған кезде. Енді мына жерге 2 деп қойыппын, мына жерде 3-шісі болады. Одан кейін дәл осылай мына жерде x осы дейміз және минус 7 бізде. 4 bizde boyalgan minus 7 ekeu, a 9 ben 10 koyulgan nükteler bolat, jay gana döngerek boladı. 4'ten 9'ga deyin, jäne minus 7'den 10'ga deyin. Onda bizde birigu minus 7 men 10'ga deyin aralık boladı. Minus 7'ni kosa algan kezde, al kıyılsuu, ol bizde minus 4 pen 9'dan aralığı boladı. Mine ekeune de tiisti jer kıyılsuu boladı. Endi birigu kesinde aşık interval bolatın eki san aralığına mısal keltirindir deydi. Birigu бірігуі кесінді ашық интервал болатын. Я бірігуі дегеніміз, мысалы, біз қандай да бір сан аралығын алайық, мынау екіншісінің жауабы болады. Қандай да бір, мысалы, мына жерде минус 3 болсын, ал мына жерде 5 болсын, я. Ал мына жерде кесінді және ашық интервал. Мына жерде 1 болсын және мына жерде 4 болсын. Енді 3-тен 4-ке дейінгі және 1-ден 5-ке дейінгі аралық деп алатын болсақ, минус 3-тен 4-ке дейінгі ya birigu 1'den 5'ke deyingi 5'ti qosa algan kezde onda bizde osu ne boladı birigu kesindi boladı 3 pen 5'tiñ aralığı ol bizde 3 pen 5'ti qosa algan kezde mine kesindi boladı endi däl osılay birigu aşık interval bol aşık interval bol kerek demek minus 9 mına jerde 7 bolsın al mına jerde mısalğa 0 men mına jerde 2 bolsın ya däl osılay minus 9'dan bastap 2'ge deyin 0'den bastap 7'ge deyin dep alatın болсак, жауабын минус 9 бен 2-нің арасы, бірігу 0 мен 7-нің арасы, онда бізде екеуінің бірігу минус 9-дан 7-ге дейінгі аралық болады. Енді қиылсу ашық интервал, кесінді жарты интервал, бос жиын болатын екі сан аралығына мысал келтіріңдер дейді. Енді қиылсуы ашық интервал. Ашық интервал дегеніміз екі жағында да бізде кірмейтін сандар болу керек, я? Мысалы x болсын, дәл жаңағында минус 3-тен мына жерге 5-ке дейін, мына жерге 0-ден бастап 7-ге дейін болсын. Минус 3 пен 5-тің аралығы және 0 мен 7-нің аралығы, я, ашық интервал. Содан кейін дәл осыларды минус 3-тен 5-ке дейін қиылсу 0-ден 7-ге дейін. Екеуінің қиылсу екеуіне тиісті, міне 0 мен 5-тің арасы. Енді дәл осыны егер де біз дәл осыны былай бояй салатын болсақ, я, онда осыларды бояй салатын болсақ, онда біз не істейміз? Мына жай жақшаларды жай жақшаларды тік жақшаларға ауыстыра саламыз да, онда бізде бұл кесінді болады. Онда кесінді болады қиылысуы. Енді жарты интервал бос шиын деген де бар. Жарты интервал дегеніміз бізде бір жағы тік жақша, бір жағы жай жақша болады. Мысалы, минус 3-тен мына жерге 5, мына жерге 0 деп алайын және мына жерде мына жерде бізде болсын 9 дей салайын е минус 3-тен бізде 5-ке дейін 0-ден 9-ға дейін енді қараймыз минус 3-тен 5-ке дейін қиылсу 0-ден 9-ға дейінгі аралық дегеніміз осының қиылсу ортасы болады ғой е 0 кіретте 5 кірмейді міне мынау бізде жарты интервал ал енді бос шиын дегеніміз мүлдем қиылсуы мысалға қиылыспайтын аралық айталық мына жерде минус 2-ден мына жерде 5-ке дейін болсын мынау 11-ден мына жерде 20-ға дейін болсын. 11 мен 20-ның арасы, 2 мен 5-тің арасы. Екеуіне ортақ ешқандай да аралық жоқ қой. Минус 2 мен 5-тің аралығы қиылсу 11 мен 20-ның арасында ешқандай бір-бірімен қиылыспайды. Онда бұл бізде не болады? Қиылсуы бос жиын болады. Осы сияқты есептерді өзімізде орындап көрсек болады.